Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін осындай жент немесе тары үй жағдайында дайындаймыз. Ол үшін тарыны жақсылап жуып аламыз бірнеше рет. Жуып алғаннан кейін кептіреміз. Кептіргеннен кейін табаға осылай қып-қызыл қуырып аламыз жақсылап. Қуырып алғаннан кейін барлық дүниемізді дайындаймыз. Видеодағыдай көрсетілгендей тарының жартысын ұндап алдым. Жартысы толықтай қанттың ұнтағы, песочный печенье, талқанның өзі, сары май. Сары майды мен бұл видеода аз қостым. Егер сіздерге қатты ылғалды талқан жасағыларыңыз келсе, онда кішкене порциясын көбейтесіздер. Міне осылай видеодағыдай көрсетілгендей барлығын жақсылап араластырып аламыз. Мен бұл жағдайда ағаш қасық қолдандым. Сіздерге қалай ыңғайлы қолмен араластырсаңыздар да болады. Міне үй жағдайындағы жентіміз немесе тарымыз. Шайларыңызға дайындап жесеңіздер болады. Шайларыңыз дәмді болсын.